өңір басшысы бердібек сапарбаевтың бастамасымен осымен екінші жыл жүзеге асырылып келе жатқан асар жобасын іске асыру жөнінен байзақтықтар алдыңғы қатардан көрінуде қосы батыр ауылында ағайынның мен тағы бір баспана салынды бастапқыда баспанасын өзі салып бастаған азаматтың құрылысты жалғастыруға жағдай келмей арада екі жыл үзіліс болып қалған ынтымақ пен бірліктің арқасында жұртшылық бі әп ауылдастарының үйін бітіріп берді қайраттың өзі ендер кезінде бітіруге қазіргі қымбатшылық пен қолдың қысқалығы кедергі келтірген Үргетасын құйып қабырғасын көтеріп шатырын жапқаннан кейін жұмыс тоқтап қалыпты арада екі жыл өтсе де мүмкіндігі болмай тұрғын үйінің құрылысын аяқтай алмаған екен жалғыз шамасы келмей жұмысы өнбей жатқан адамға ағайын туыс дос жарандар келіп жұмысты бірігіп бітіріп тастауға тырысады емес пе сондай сағайының ауыз ауызбіршілігі осы істе айқын көрініс тауып атымтай азаматтар қаржылай демеушілік жазаса енді бірі баспана құрылысына белсенет салысқан. қоныс тойына арналған салтанатты шараға қатысушылар алдымен қосы батыр мешітінің ауласына қылқан жапырақты сәндік ағаштар отырғызды мұнан соң аудан атқаммерлері жаңа тұрғын үйге барып үй иесінің қуанышына ортақтасты асарлатудың ата бабамыздан келе жатқан игі секенін екенін айтып жақсы жұмылған жұртшылыққа алғысын жеткізді шара барысында ауылда асырлатып үй өліс үлес қосқан бірқатар азаматтарға аудан әкімінің нұр партиясы аудандық филиалының және қосып батыр қорының алғыс хаттары табысталды жаңа қоныстың лентасын қиған ауыл қариялары ағайының ауызбіршілігі ажырамасын деген ақжарма тілегін ақтарды